125 high school, болашаққа жол. 125 high school, білім ал көр. 125 high school, сен ақылды бол. Саламатсыздар ма балалар, біз бүгін дүниежүзі тарихы пәні бойынша кезекті сабағымыз өтеміз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ол ежелгі Египет мемлекетін өтеміз. Жалпы, ежелгі Египет мемлекеті, ежелгі Египет өркениеті әлемдік ең ежелгі өркениеттердің бірі болып саналады. Бұл өркениет қазіргі кезде Шумер Аккад мемлекетімен таласып жатыр. Енді ежелгі шығыс өркениеті біздің заманымыздан бұрын 4-ші мыңжылдықта басталып, және біздің заманымыздың 5-ші ғасырына дейін аралықты қамтыған екен. Енді балалар, бұл датаны дәптерге жазуды ұмытпаңыздар. Неге десеңіздер, себебі бізде дүниежүзі тарихынан келетін 100 дата деген дүние бар да, сол 100 датаның ішіне кіретін алғашқы датасы осы дата болып саналады. Енді 100 датаны сіздер Google'дан немесе жаңағы Instagram'нан тауып алсаңыздар болады. Жыл сайын бізде 100 дата ұбт-дан келіп тұрады. Әрине 100 дата деген дүние не үшін шығарды десеңіздер, ұбт-дан адамдар шатаспау, жаттау үшін арналған 100 дата міндетті түрде келетін даталар болып саналады. Енді Египет десе, әрине біздің көзімізге әрине біріншіне пирамидалар елестейді. Пирамида және оның жайындегі жатқан жартылай адам, жартылай арыстан бейнесіндегі сфинкс елестейді. Жалпы Египетті айтпас бұрын біз өзекті дәуір туралы айтайық. Жалпы өзекті дәуір дегеніміз не? Неміс ғалымы Карл Ясперстің айтуы бойынша біздің заманымыздан бұрын 800 және 200-ші жылдар аралығында тарихта бұл кезең өзекті дәуір деп аталады. Неге? Себебі бұл кезеңде біз ежелгі Қытайда, Үндістанда, Палестинада, ежелгі Грекияда және ежелгі Египетте адамзат баласы діннен, мифологиядан және рухани құндылықтардан шығып қазіргі құндылықтарға келе бастады. Ол қалай десеңіздер, адам ерекшелігі, адам мифтерге, ертегілерге сенбей, құдайларға, көп құдайға сенетін болған ғой бұрында. Енді біз олардан не істеп, алшақтап бір құдайлыққа келе бастадық. Енді қараңыздар, ежелгі заманда құдайлар өте көп болғанда, ай құдайы, күн құдайы, су құдайы, тас құдайы, соғыс құдайы, жақсылық құдайы, жамандық құдайы, махаббат құдайы деген сияқты құдайлар көп еді. Енді біз солардан шығып бір құдайға сыйына бастадық. Бұл кезең тарихта өзекті кезең деп аталады. Сондықтан тұрған кестедегі информациялардың бәрін дәптерге жазуды ұмытпаңыздар. Енді ерекшелігі қандай десе, біз айтқандай, бір құдайлыққа сыйыну, мифологиядан қозу, бұның бәрі бізде өзекті дәуір деп аталады. Енді олар әрине біз бұндай процесстерге жайдан жай өткен жоқпыз. Белгілі бір адамдар өзгерістері жасады. Мысалы, Қытайда көріп тұрғандарыңыздай Лао Цзы мен Конфуций деп аталатын аталарымыз негізгі дінді реформалап жасап, Лао Цзы даосизм ілімін қалыптастырса, Конфуций өзінің шәкірттеріне Конфуций ілімін таратқызды. Осылайша Қытайда осы ілімдерге сыйына бастады. Ал келесі Үндістанда олар Будда деген кісі, яғни шын есімі Сиддхартха Гаутама деген кісі Будда аталып, Будда дінін қалыптастырады. Осылайша олар енді тек қана бір дінге, Буддаға сыйына бастады. Келесі, Иран елі туралы айтатын болсақ, Иранда Заратуштра ілімі пайда болды. Осылайша Заратуштра ілімі бойынша олар белгілі бір құдайға сыйынатын болды. Бұларды дәптерге жазуды әрине ұмытпаңыздар. Келесі, Палестина аймағында Илья және Исайя секілді екі кісі дінді тоже реформалап, бір құдайға адамдарды сыйындыра бастады. Ал Грекияда Парменид және Гераклит есімді екі тұлға бір құдайға сыйындыруды бастады. Ал осы Парменид пен Гераклитке дейін гректер Зевс, Посейдон, Аид, Афродита сияқты құдайларға сыйынып жүрген еді. Енді біз осы кісілерді дәптерге жазып алып ұмытпаңыздар, бұлар ұбт-дан көп жауапты сұрақтар болып сіздерге міндетті түрде келеді. Енді қараңыздар, біз дәстүрлі қоғам десек, әрине біздің қазақтың өзіміздің Наурыз мерекесі елестейді. Осы кезде біз алты бақан, ұлттық ойындарымыз, ұлттық киімдерімізді киеміз. Жалпы осы кезде ғана біз өзіміздің ұлттық қазақи киімдерімізді, мәдениетімізді ұстанамыз. Жалпы бұл кезең тарихта ерекше ұзаққа созылған кезең болғаннан кейін, осы кезеңді біз тарихта дәстүрлі қоғамдық кезең деп атаймыз. Енді келесі айтатын мәселе дәстүрлі қоғам туралы айтайық.
Дәстүрлі қоғамның белгілері бірінші ол әлеуметтік экономикалық бағыттың өзгермеуі, яғни жаңашылдықтың вообще болмауы және адамдардың бәрі бағынышты болуы. Екінші белгісі билеуші билігі қасиетті болып саналуы. Биліктің абсолюттік билігі. Ойбай, Құдай оған билікті берді деп халық сенген еді. Негізгі өндіруші бірлік жерді өңдеуші халық, олар су жүйелеріне тәуелді болып, суды пайдаланып отыратын еді. Бұл да дәстүрлі қоғамның екінші белгісі болып саналады. Дәптерге жазуды ұмытпаңыздар. Келесі, дәстүрлі қоғамның кезекті белгілері орталықтандырылған бюрократиялық аппараттың болуы немесе деспоттық патшаның басқару жүйесі. Яғни біз айтқанда қаншер патша елді басқарады. Ол өзі заңдар шығарады, отырады, любой заң шығарады, так, бүгіннен бастап, так, Айгүл деген қыздардың бәрін қыламыз дейді. Просто сондай, өзі білген жасайды. Короче, адам бәрін зыбысын шығарып жібереді, мына сондай. Осылайша қауымдық қатынастардың ұжымдас қатынастары, адамдардың қатынастарға бөліну, яғни топтарға бөліну, Индияда кастаға, қазақтарда ақсүйек, қарасүйек деп бөлінуі деген сияқты, бұл бізде дәстүрлі қоғамның белгілері болып саналады. Келесі дәстүрлі қоғамның белгісі адамның сана сезімі, миф пен магияға және дінге негізделген. Бұрында түсін, о, Құдай сақтасын, о, Заратуштра сақтасын деп неседі Құдайға адамдар сейдіп, дінге және мифке сеніп отыратын еді. Біз әрине өйтіп қазір қатты мифке және жаңағыдай аңызға, магияға сенбейміз. Енді келесі айтатын мәселе Египетке келдік енді балалар. Енді біз ары қарай Египетті жалғастырамыз. Жалпы ежелгі Египет өркениеті әрине Ніл өзенінің жағасында қалыптасты. Египет халқы біздің заманымыздан бұрын 4-ші мыңжылдықта отырықшы тұрғындар Ніл өзенінің бойында жиналып, сол жерде топтасып, бірте-бірте Египет халқын қалыптастырды. Міне осы. Осылайша 4-ші мыңжылдықтың екінші жартысында Египетте жасанды жолмен адамдар суларды пайдаланды. Ол қалай десеңіздер, үлкен Ніл өзенінің каналдар мен арықтар қазып, яғни суландыру жүйелерін арқылы егістікпен, егіншілікпен айналысып отырды. Ежелгі Египеттің әлеуметтік экономикалық даму туралы айтатын болсақ, бұл жерде кәсіпқой шеберлер пайда болды. Олар мысты игеріп, мысты балқытып, мыстан балтаны, жебенің ұштарын, ыдыс аяқтары мен жалпы асықтарды мыстан жасалған еді. Ал тағы бір айтатын мәселе, Египет халқы қанжарларды, яғни қылыштарын күмістен соққан екен. Ал даже темірден жасалған аяқ киім табылған екен. Ол не просто темір, ол темір оказывается анау космостан жерге түскен метеориттің темірінен жасалған аяқ киім де ежелгі Египеттен табылып отыр. Мына осындай қызықты мәліметтер. Енді Египет мемлекетінің пайда болуы және даму туралы айтатын болсақ, жалпы алғашқы кезде Египет мемлекеті шағын номдарға бөлініп кетті. Яғни ном дегеніміз не десеңіздер, шағын бір қала мемлекетті біз номдар деп атаймыз. Осылайша сол номдар топтасып екі патшалыққа қалыптасады. Ол Египет, жоғарғы Египет патшалығы және төменгі Египет патшалығы деп аталады. Енді қараңыздар, осы туралы ұбт-дан сіздерге сұрақ келеді. Жоғарғы Египеттің патшасының тәжі қандай түсті десе, ақ түсті тәж киді дейсіздер. Ал төменгі Египеттің патшасы қандай түсті тәж киді десе, қызыл түсті тәж киді дейсіздер. Жоғарғы Египеттің астанасы қандай қала десе, Энхаб немесе Нехан деп белгілейсіздер. Ал төменгі Египеттің астанасы Буто қаласы болып саналады. Бұлар ұбт-дан міндетті түрде келеді. Бұны әрине естиміз. Келесі, Египеттің әлеуметтік тобы. Қараңыздар, билік құрушы тап ең жоғары. Ол жерге жатады жаңа перғауын, ақсүйектер, ру тайпа көсемдері, абыздар, ауқатты бай адамдар. Екіншісі бізде төмен тұрған ол жаңағы жер өңдеумен айналысатын адам. Ол жаңағы егіншілікпен айналысады, мал шаруашылығымен айналысады, солар жатады. Үшіншісі әрине ең төменгі құл. Құл әрине соғысқа тұтқынға түскен адамдар құл болып саналса, кейін біреуден қарыз алып, қарызын төлемей қалса, әрине ол адамды тоже неге айналды? Құлға айналатын еді. Міне. Осылайша біз әлеуметтік тобын өттік. Ежелгі Египетте уақытты анықтау үшін династиялармен есептейткен. Бізде мысалы ғасырмен есептейтін болса, Қазақстанда оларды династиялармен есептейткен. Қараңыздар, Египет тарихында ойбай 30 династия болған екен.
соларға тоқталайық. Біз бүгін солардың бәрін өтуіміз керекпіз. Енді бірінші және екінші династиялар ол тарихта ерте династиялық кезең деп аталады. Ал біз білетін үшінші және алтыншы династиялар олар ежелгі көне патшалық деп аталады. Ал жетінші және 10-шы династиялар тарихта алғашқы өтпелі кезең деп аталады екен. Енді алғашқы өтпелі кезең не десеңіздер, бұл жерде Египет мемлекетін көрші жатқан тайпа немесе көрші жатқан мемлекет басып алып, сол елді басқарса, сол тарихта өтпелі кезең деп аталады. Яғни басқыншылар елді басқарады, олар ертең кетеді, сәл өтпелі кезең деп адамдар соған тарихқа сөйтіп жазып кеткен екен. Келесі 11-ші және 12-ші династиялар тарихта орта патшалық кезең деп аталса, 13 және 17-ші династиялар тарихта екінші өтпелі кезең деп аталса, ал 18 және 20-ші династиялар тарихта жаңа патшалық кезеңі деп аталады екен. Ал 21 және 30-ші династиялар тарихта ол кейінгі патшалық кезеңі деп аталады. Енді балалар, біз осы династияларды дәптерге жазып алыңыздар, осы династияларды біз ары қарай өтеміз. Енді Египеттің перғауын туралы айтайық. Жалпы елдің басшысы кім десе, перғауын дейсіздер, әрине орысша біз оны фараон деп атаймыз. Перғауын деген сөз ежелгі грек сөзінен шыққан перо деген сөзден шыққан. Перо деген сөздің мағынасы ол үлкен үй деген сөз, яғни үйдің үлкені. Бізді келшеді бұрында. Үйде үлкенін шақырсай біреуді, үйдің үлкені бар ма деп. Яғни үйдің үлкені деген сөзді білдіреді екен. Перғауын кім десеңіздер, ол елдегі номер бірінші адам. Ол барлық әскердің ұлы қолбасшысы. Ол күн құдайы Ранның баласы және Хоро бейнесіндегі аспан әміршісі және әділдік абыз, главный абызы болып саналады. Және перғауын қазынаны басқарады, әскерді басқарады, сотты басқарады. Перғауынның билігі шексіз. Кімді-кім перғауынның атын атаса, ол адамды өлім жазасына кесетін болған. Міне балалар, сіздер бұның бәрін дәптерге жазып алыңыздар. Бұл перғауын туралы қысқаша мәліметтер. Енді Египеттің басқару сатысы туралы айтайық. Жалпы елдің басшысы әрине перғауын. Перғауыннан кейінгі тұрған адамдарды біз салық жинаушылар деп атаймыз. Жалпы Египетте салық жинаушыларды ерекше бағалаған, ол кісілерді аспан мен нілдің бүкіл игілігінің басшысы және оларды жинаушысы деп тарихта атап кеткен екен. Одан кейін барлық патша жұмысының басшысы, яғни біз айтқанда сарайдағы қызметшілерді басқаратын адам 3-ші сатыда тұрса, ал 4-ші сатыда әскери қолбасшылар тұрған екен. Міне балалар, бұл кестені сызып дәптерге жазып алуыңызды сұраймын. Келесі айтатын мәселе, біз Египетте 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші династияларды тастап кетеміз. ұбт-дан келмейді. Біз сразу 6-ші династиядан бастаймыз. Неге десеңіздер, бұл қызық 6-ші династия. Ең қараңдар, 6-ші династияда патшаның, яғни перғауынның билігі әлсіреп, орталық билік құлады. Мемлекеттің құлауына мына факторлар әсер етті. Бірінші, пирамидалар құрылысы үшін бүкіл күшті жіберді. Екінші, аса ауқымды құрылыстар шаруашылығы дағдарысқа алып келді. Үшінші, құлдардың еңбегі тиімсіз болды. Төртіншісі, жергілікті ақсүйектер мен ном билеушілері ықпалы артып, патшаға бағынудан бас тартты. Таққа талас басталды. Абыздардың өздері халықты алдап, халықтан ақша жинап, байып кетті. Бұның бәрі 6-ші династияның құлауына алып келді. Перғауындар сәл тупой лау болған қойында, бүкіл ақшаны пирамида соғуға, бүкіл халықты пирамида соғуға, бүкіл құлдарды пирамида соғуға жіберді. Нәтижесінде 6-ші династия бізде не істеді? Құлады. Міне сол. Елде экономический, әлеуметтік, мәдени кризис басталды. Египетте жекелеген номдарға бөлініп кетті. Египет жерінде шағын династиялары пайда болды. Египет жерінде 200 жылға созылған анархия быт-шыт болды. Әр адам, перғауындар, жалпы патшалар, генералдар білгенін жасады. Бұл оқиға бізді 2250 жылдан бастап 2050 жылға дейін созылды. Бұл тарихта алғашқы өтпелі кезең деп аталады. Енді орта патшалық туралы айтайық. Біздің заманымыздан бұрын 21 және
біздің заманымызда 21 және 18 ғасырлар арасында 11 және 12 династиялар елді басқарған еді. Яғни қараңыздар, 11 династияның негізін қалыптастырған, суландыру жүйелерін қалпына келтірген, Египетті қайтадан қалпына келтірген адам, ол бізде мына кісі болып саналады. Ол тарихта Ментухотеп деген перғауын екен. Қараңыздаршы, 6 династиядан кейін 11 династияға дейін Египетте бітіш болды. 6, 7, 8, 9, 10, 11 династияға дейін бітіш болды да, 11 династия қалпына келтіреді. Ең қараңдар, Египет жері қайтадан екіге бөлініп кеткен еді. Ол тарихта солтүстік Египет патшалығы және оңтүстік Египет патшалығы деп екіге бөлінген. Солтүстік Египеттің астанасы Гераклиполь қаласы, ол бізде сауда жолдарының қиылысында орналасқан, Фаюм оазисінде орналасқан екен. Мына бізде Гераклипольді мен сіздерге қазір көрсетейін. Мына Гераклиполь картада. Екіншісі Фивы қаласы. Мына Фивы қаласы. Фивы қаласы ол жаңағы Нубияға бара жатқан жолда орналасқан сауда жолы болып саналады. Ең қараңдар, Фива елінің патшасы алады да солтүстік Египетті басып алады, сөйтіп Египетті қайтадан біріктіреді, сөйтіп 11 династияның негізін қалаған кісі кім десе, Фива қаласының билеушісі Ментухотеп Египеттің перғауыны болды. Ментухотептің мұрагерлері болған 3-ші Сенусерт пен 3-ші Аменехеп перғауындар Египетті нормах берушілерін алып тастап, өздері сайламақшы болды, бірақ өкінішке орай олардың жалпы талаптары қатаң қарсылыққа ұшырады. 12 династияда ел билігі қалпына келтірілді. 3-ші Сенусерт солтүстік Нубияны жауып алды және Сирияға жорықтар жасады. Дәптерге жазып алыңыздар. Кейін 13-ші династия кезінде көрші жатқан Гиксос тайпалары шабуыл жасады. Гиксостар кім десеңіздер, ол семиттер мен хуриттер тайпаларының қосыныстан шыққан тайпалар. Солар шабуыл жасап, Египетті 130 жылдай Гиксостар тайпасы Египетті басқарыпты. Бұл ұбытыдан келеді, дәптерге жазуды ұмытпаңыздар. Енді жаңа патшалықтар айтатын болсақ, 16 және 11 ғасырларда 18 және 20 династиялар елді басқарды. Осы кезде жаңағы бірінші Яхмос деген перғауын Гиксостармен соғысып, Гиксостарды елден қуып шығады. Осылайша Египетте ол кісі оңтүстік Палестинаны басып алады. Одан бөлек бірінші Яхмос кезінде 2 дөңгелекті әскери арбалар пайда болды. Ал бірінші Тутмос пен және 3-ші Тутмос кезінде Египеттің шекарасы Сирияға дейін жеткен еді және олар хеттермен соғысты. Хеттермен соғысқан перғауындар десе, бірінші Тутмос және 3-ші Тутмос деп белгілеулеріңіз керексіздер. Енді Эхнатон туралы айтатын болсақ, Эхнатон перғауын елді басқарған кезде ол тарихта реформа жасады. Діни реформа жасады. Ол бір құдайға сыйынуды қалыптастырады. Бұл кезең тарихта амарындық кезең деп аталады. Амарындық деген сөздің мағынасы бір түрлі кезең деп аталады. Енді Египетте Эхнатоннан кейін билікке 2-ші Рамзес келді. 2-ші Рамзес таяу шығысқа жорық жасап, жалпы хеттермен соғысып, нәтижесінде әлемдегі ең алғашқы бітім шарт жасалынады. Бұл тарихта біздің заманымыздан бұрын 1280 жылы Египет пен Хет арасында жасалған келісім Кадеш келісім шарты деп аталады. Балалар, дәптерге жазып алыңыздар. Кадеш келісім шарты бойынша мына Сирия аймағын екіге бөлінеді. Сирияның солтүстігі мына аймақтары хеттерге кетсе, ал Сирияның оңтүстік аймақтары ол бізде Египетке кеткен еді. Бұл келісім шарттың аты Кадеш. Айтпақшы, бұл келісім шарт ұбытыдан келетін 2-ші дата. Дәптерге жазуды тоже ұмытпаңыздар. Міне сол. Енді кейінгі патшалыққа келдік балалар. Біз 1075 пен 332 жылдары 21 мен 30 династияларға келдік. Жалпы 941 жылы Египет мемлекетін көрші жатқан Ливия мемлекетінің патшасы Шешонг басып алады. Шешонг келеді да неседі, ай Шешонг дейді, Бубаситтер әулетінің негізін қалыптастырады. Осылайша ел әлсіреп кетеді. Біз 8-ші ғасырда оңтүстікте тұрған нубиялықтар тоже Египетке соғыс ашып, нубиялықтар елді басып алады. Одан кейін көрші жатқан Ассирия патшалығы күшейіп, 674-671 жылдар арасында Ассирия патшасы Асархаддон 2 рет жорық жасап, Египетті басып алып, Египетті 20
номарқа бөледі, яғни 20 аймаққа бөлген Ассирия патшасы Асар-Хаддон болып саналады. Енді мына суретке қарайтын болсаңыздар, мына Ассирия мемлекеті күшейіп, мына Египет аймағын басып алған көріп тұрсыздар. Осылайша Египет мемлекеті көбінесе Ніл өзенінің аңғарындағы қалалар болып саналды. Асар-Хаддонға қарсы шығып, оны елден қуып шыққан Египеттің патшасы бірінші Псаметих, ол Асар-Хаддонды жеңіп, елде жаңа династиясының негізін қалады. Тарихта бұл династия Саф династиясы деп аталады. Бірінші Псаметихтің кезінде оған көмектескен Греция мемлекеті болды. Гректердің ықпалы Египетке күшейіп кетеді. Бірінші Псаметихтің мұрагері болған бірінші Нехо деген перғауын кезінде ол жаңағы Ніл өзенінен Қызыл теңізге өтетін канал соғып береді. Осылайша ұбытыдан келеді, Нілден Қызыл теңізге дейін баратын канал соққан кім десе, бірінші Нехо деген перғауын екен. Алайда енді жаңа бір мемлекет күшейе бастады. Вавилон деп аталатын мемлекет күшейіп, Египетке қарсы шыға бастады. Осылайша Египеттің патшасы ол кезде екінші Яхмос еді. Осылайша Яхмос Кипрді басып алды, Нубияны басып алды және Арабияға жорықтар жасаған еді. Жалпы БЗБ 526 жылы Парсы патшасы Камбис Авадыда Египетті басып алып, Парсы империясының құрамына қосады. Мұна картада көріп тұрсыздар. Одан кейін БЗБ 332 жыл Александр Македонский Египетті парсылардан азат етеді. Александр өзі Египеттің перғауыны деп жарияланады. Александр қайтыс болғаннан кейін оның қолбасшысы 3-ші Птолемейдің әулеті Египетті басқарған соңғы 30-шы династия болып саналады. Міне балалар, біз бүгін ежелгі Египетті өттік. Сабақ сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Келесі сабаққа дейін кездескенше сау болыңыздар. High school.